Достар, Кукабек арнасына қош келдіңіздер. Міндетті түрде тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Бүгін бізде қызықты челлендж болайын деп тұр. Иә, достар, бүгін біздің арнамызда өте-өте қызықты челлендж. Бүгін біздің арнамыздың қонақтары Укасион мен Аман. Біз 24 сағат кухняда осы үшеуміз, Аслан, төртеуміз отыратын боламыз. Осы видеодан 24 сағат бойы кухняда не істейтінімізді көретін боласыздар. Челленджімізге кіріспес бұрын бірінші міндетті түрде жейтін заттарымызды магазинге барып алып аламыз. Ал онда кеттік біз магазинге. Барамыз. Иә, барайық. Баға кетіп қалдың, Аман. Магазинге бара жатырмыз. Ә, дала суық. Аяз болып тұр екен дала деген. Тез тез қайтайық. Магазинге келдік. Біз магазинге барып келдік, жейтін заттарымызды алып алдық. Енді біз челленджімізді бастаймыз. Тәте, біз енді алмадан, алма, бананнан бастап жеп алайық. Мен бананды, алманы қатты жақсы көремін. Давай, давай, жейік. Біз мына жақта уже бананды, алманы не қылдық, дайындап әкеліп қойып қойдық. Иә. Енді өздеріңіз де білетіндей, былай былай жүруге болмайды ғой. Сол себепті мына жерге жейтін заттарымызды, керек заттарымыздың барлығын әкеліп алдық. Укасион, банан жейсің ба? Неге? Алма жейсің ба? Аман? Бетіңмен саған ыңғайсыз ба? Қолмен жей бер онда. Келіп қалсаң айт, су құямыз ба? Обязательно шокобалапан, конечно. Аманның жақсы көретін. Қазір бұның да ішінен қандай ойыншық шығатынын көреміз. Обязательно магазинге барғанда шокобалапан аласың ғой ше. Не ол? Шокобалапан ба? Больше ең жақсы көретін пирожки. Пирожки? Шокобалапанды ашып көреміз онда. Давай. Шыдамай отырсың ба қатты? Ашпай онда. Не ойыншық шығады екен ішінен? Біздің Аман екеуміздің қарнымыз ашып тұр. Банан мен алма жеп жатырмық қой. Көре. Көремесе? О! Достар, мынаның ішінен мынандай, қараңыздар. Ашып берейін, иә? Мынандай ойыншық шықты. Вау, күшті екен. Ау, ух ты, мынау жүреді екен еще. Мына жаққа жүргіземіз ба, Мара? Мара. Ойбай, түсіп кетті мына. Біздің Укаш енді кішкентай ғой. Ол енді былай-былай жүріп тұра береді. Оған бола береді, иә? Ә, мына ойыншықтың түрі күшті екен. Машина. Еще тоқтатшы, көрейін менде. Мынандай, достар, сіздерге көрініп тұрған шығар, иә? Осындай машина шықты. О, мына жерге қойсай, мына жерге қойсай деп қояды өзінше. Не ғой мынау, бір мультфильмнің кейіпкері ғой, иә? Не ғой? Айдаһар ма? Жоқ, не? Ой, менде болған андай машина. Сөйлейтін машиналар. Ойбай. Бізде Укасионға самал салқындап қалған, жөтеліп жөтеліп тұрған. Иә, мына күшті екен, мынау былай жүреді. Ойбай, ойбай, ойбай. Былай саған қалай жүргізейін да мен. Былай жүреді екен. Күшті екен, иә? Ойбай. Мамама көрсетейін ба? Көрсетіп кел бар. Не болса соның барлығында мамасына обязательно көрсетіп қою керек қой. Не болды мына, Укаш? Көрсетіп бердің ба маған? Ойбу, жөтелің жаман болып кетті сен, иә? Ничего, кетеді, иә? Далаға ойнадың ба? Вкусно жетеді деп қалдым саған. Ойбой. Это мынандай екен. Ай, мама. Не деді мама ана ойыншықты, не деп айтты? Не деп айтты? Ну, друзі, ғой, ну, друзі. Да, қой. Бум-бум-бум. Сосын Укаш пен Аман осы Шоко балапанның несі ғой, қалай айтса болады, оны фанаты ғой, жақсы көреді. Соның ішінен қандай ойыншық шығады екен деп асығады, әр шыққан ойыншықтарды «Вау, күшті, күшті» деп андай. В общем, осы екеуіне ұнайтындай сыйлықтар шығады да ішінен ше. Ал достар, сіздерде ше, Шоко балапанға қандай сыйлықтар шықты? Сіздерден қандай сыйлықтар шықты? Иә, сіздердің көңілдеріңізден шықты ма сол шыққан ойыншықтарыңыз? Оны да комментарийға жазып қалдырып кетіңіздер. Хотим сурет салайық. Давай, давай, давай. Біз суреттерді қасымызға әкеліп қойғанбыз. Мына жақта мындай суреттер бар. Аман өзі мына жаққа әкеліп дайындап қойған. Бізде не сурет бар мына жерде? Микки Маус. Микки Маус бар екен, мынандай түрі көрініп тұр ма? Мында Микки Маус бар екен. Том и Джерридегі. Сосын, иә, Том и Джерридегі мына не аты не? Джерри ғой, иә. Том деген мысық емес па? Иә, Том и Джерри мультфильміндегі сол Джерри. Бұл жерде қолын, мына жерде не, мороженое ұстап тұр, көріп тұрсыздар ма? Қайсысынан бастаймыз? Мына жерде ше, екі Микки Маус бар екен. Микки Маус ұстап қойған. Микки Маус, екі Микки Маус бар екен. Сол екі Микки Маустың біреуін сен боясай, біреуін мен бояйын да. Мына жаққа қойып қоямын қарындаштарды. Микки Маустың үсті қызыл болатын бе, достар, киімі қызыл болады, иә? Басым қалды. Басқа не боясай онда? Қарамен бояу керек қой. Мына тұр ғой қара қарындаш. Мынау. Біз бояй берейік, сен өлеңіңді айтып отыра бер, Аслан, иә. Мен ұлғашмын, мен ұлғашмын ғой. А, сен Укаш екенсің ғой, айтпақшылай, иә. Мен уже Аслан, Аслан деп үйреніп қалғанмын ғой. Иә, Аслан ғой біздің де. Укаш, сен өлең айтып отыра бер біздің қасымызда, о на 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 деп, иә. Біз сурет алып отыра береміз, иә. Аха, чипсоны жеп қой арасында. Қызылмен бояуға. Укаш, сен жасың нешеде? 3-ке толған жоқсың ғой әлі, 2-десің 3-ке ғой. толдым. Мартта толады ғой. Біз бояп болдық. Енді қандай болды сенікі, Аман? Менікі мынандай болды. Менде барлық жері немен, андай белбеуінен басқа жерлердің бәрі қызыл. Менікі мынандай, басқа басқа. Сенікі қара екен, иә. Менікі мына жерім, мысалы, аяқтары қара, сенікінің аяқтары қоңыр ма, иә? Андай адамның түсі ғой. Адамның. Қара менікінде. Мен белбеуімді сары қылып елестеттім. Балалар точкалар сары, түймелерім. Сосын мына бет андай. Ja, адамның түсі сияқты. Қандай? Қоңыр ма? Қоңырдың андай ашық түсі. Екінің беті сары, сап сары. Е. Осындай. Енді келесі мынау Джерри. Джерридің менде барлық жері қоңыр. Мороженое жасыл, Құйған ғой. Тістері аппақ, аузы қап-қара, в общем. Ал мен үшін, мынау менің фантазиямда Микки Маустың түрі осындай болды. Потом сурет салып болдық, иә? Иә. Енді не Оқаша істейміз? Рахат там телефон ойнап жатыр ғой. Иә, ол кішкентай ғой енді, оған бола береді. Ойнаған жоқ. Так, балалар, давайте мультфильм көрейік. Мультфильм көреміз, Оқаш? Иә. Қандай мультфильм көреміз? Мама келіп жатыр. Ой, жоқ, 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 қазір көреміз. Ал мынау кімнің, Оқаштың айтқан мультфильм көріп жатыр ғой. Мынау не? Мультфильм екен, иә? Вот и не поймаешь. Я тебя поймаю. Ана қара, Оқаш. Какая классная акула. Сен мені ұстай алмайсың, сен мені ұстай алмайсың деп жатыр ана қара. Ана ағасы айтады, Куда же мен сені ұстап аламын дейді. Иә, иә, ана қарасаң, қашып жүр. Екеуі қуыспақ ойнап жүр. Көрдің ба? Ағасы қашып жүр. Інісі ұстап. Мысық қой, мысық. Нет. Ой, моя акула. Мә, ана акула бар екен, иә? Ойыншық болып жүр ғой сонда. А, ойыншық па? Иә. Өзінің. Бүгінгі 24 сағат кухняда челленджіміз аяғына жетіп қалды. Бүгін біз бастадық, күн жарықта азанда бастаған сияқты едік. Кештің қалай болғанын білмей қалдық. Жаңа өздеріңіз көргендей, ойыншықпен ойнадық, суретті салдық, оны боядық. Бояудың өзіне қанша уақыт кетті? 1,5 бір сағат. жарым екі сағаттай кетіп қалды, иә, кәдімгідей. Одан кейін барып отырып алып мультфильм көрдік. Мультфильмнің өзіне көп кетті. Иә. Екі сериясын көріп тастадым. Иә, жаңағы Укаштың айтуы бойынша бір мультфильм көрдік, атын білмеймін. Одан кейін Маша Медведь көрдік. Бейби. Кеш, иә, Бейби басқа. Сөйтіп кеш болғанын білмей қалыппыз. Бүгінгі челленджіміз аяқталды. Сіздерге осы видео ұнады деп ойлаймын. Сіздер алдағы уақытта біздің арнамыздан қандай видео көргілеріңіз келеді, ұсыныстарыңызды, идеяларыңызды комментарийға жазып қалдырып кетіңіздер.